Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Құрметті мұсылман бауырлар, құрбандық шалудың уақыттарына тоқталмақшымыз. Құрбандық шалудың белгілі уақыты бар. Құрбандықты одан алдын немесе кейін шалуға болмайды. Уақытынан бұрын шалған құрбандық өз отбасы үшін сойылған мал іспетті. Ол құрбандық болып есептелмейді. Ал уақытынан кейін шалса, оның етін садақа ету уәжіп болады. Олар өзі жемейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, әлбетте осы күнде біздің ең алдымен бастайтын ісіміз ол намаз оқу. Кейін қайтып құрбандық шаламыз. Кім солай істесе, ол біздің сүннетімізді орындапты. Кім одан алдын малды бауыздаса, ол өз отбасын жай етпен қамтамасыз етіпті, ғибадат болып есептелмейді деген. Құрбандық шалу уақыты айт намазы оқылатын жерлерде, айт намазынан кейін, ал айт намазы оқылмайтын ауылдарда таң атқаннан соң басталып, айттың үшінші күні күн батқанға дейін жалғасады. Бұл мәселеде мынадай үкім бар. Бірінші, қалалы жерде тұратын адам құрбандығын шалу үшін оны айт намазы оқымайтын бір ауылға жіберсе, және құрбандық сол ауылда таң атқаннан кейін шалынса дұрыс болады. Өйткені құрбандық иесінің тұратын жер емес, құрбандық шалынатын жер есепке алынады. Екінші, қатты суық, тасқын су, қалың қар және басқа да дәлелді себептермен айт намазы оқылмай қалса, құрбандық малы шамамен айт намазы оқылатын уақыт өткеннен кейін, яғни күн шыққан уақыттан бір сағат өткізіп шалынады. Бір күнді айт күні деп есептеп, адамдар сол күні айт намазын оқса, және құрбандық шалса, сосын оның арапа күні екені анықталса, оқыған намазы және шалған құрбандығы дұрыс болады. Ал құрбан айт күнінің келмегенін біле тұра шалған құрбандығы жай садақа болып қалады. Қазақ дәстүріндегі шектік рәсімі осыған тура келеді. Төртінші, құрбандықты күндіз де, түнде де шалуға болады. Дегенмен, түнде құрбан шалу мәкрух делінген. Сондай құрбандықты айттың бірінші күні шалған абзал. Бұл мәліметтер Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы пәтуа бөлімінің шығарған шешімдерінен алынды.